Бейжіңде соңғы 13 жылда болмаған құмды дауыл тұрды. Билік табиғи апаттан зардап шеккен шаһар тұрғындарына ауаның ластануы шамадан тыс әрі денсаулыққа өте қауіпті екенін айтып ескертті. Қауіпсіздік мақсатында халыққа сыртқа шықпау туралы да айтылды. Өңірде жол көрінісі де нашарлап бірнеше шақырымға созылған кептеліс пайда болды. Сондай-ақ әуежай қызметіне де зақым келіп отыр. Мамандардың айтуынша жағдай бүгін кешке дейін жалғаспақ.